Бірінші шілде ұлттық домбыра күні. Осыған орай жаңадан құрылған Сауран ауданда домбырамен үні бой көтерген жаңа Сауран атты күйшілер флешмоб өтті. Аталған шара ел тәуелсіздігінің 30 жылдығымен Түркістан облысының құрылғанына 3 жыл толуына арналды. Шараның басты мақсаты қазақтың күй арқылы тарихы терең Сауран қалашағын насихаттау. Толығырақ тілші тарқатады. Музыка аспабымыздың үнін асқақтатуды мақсат тұтқан шарада 30-дан астам күйші рауандаватқан таңмен таласа бірнеше күйді бірге орындады. Атап айтқанда өнерпаздар тобы Түргештің көңіл ашарын Құрманғазының балбырауының Динаның Науысқа күйлер нақышына келтіре тартты. Сауран ауданы әкімдігінің ұйымдастыруымен өткен домбыраны ұлықтау флешмоб барысында келушілерге ұлттық тағамдар ұсынылып, домбыраның киесі мен қасиеті туралы толғамды ойлар айтылды. Бүгінгі қазақстандықтарды қазақ елін домбыра мерекесімен шын жүректен құттықтаймын. Еліміз аман, жұртымыз тыныш болсын, тек қана жақсылық, бейбіт өмір болсын. Айтып өту керек, Сауран қалашының тарихы терең. Егер өткенге көз жүгіртсек, шаһардың іргетасы 12-ші ғасырда қаланған. Ол кезде қала ірі сауда орталығы болған деседі. Сонымен қатар Сауран әйгілі орта ғасырлық қалалардың бірі. Тарихи қаламен бірге домбыра күні үндестіріп отырып, жасап отқанымызға мен өзім ерекше қуаныштымын. Барша қазақстандықтарды бірінші шілде, яғни шілде айының алғашқы аптасы домбыра күнімен құттықтаймын. Еске салсақ, елімізде домбыра күнін атап өту 2018 жылы қолға алынған болатын. Сол жылы еліміздің тұңғыш президенті елбасы Нұрсұлтан Назарбаев ұлттық домбыра күні туралы жарлыққа қол қойды. Міне содан бері шілденің бірінші жексенбісі елімізде ұлттық домбыра күні деп аталып өтіліп келеді. Мақсұт Жарылқасын, Рулан Рүстемкүл, Маржан Молдадос, жаңалықтар.